Армысыздар, сіздермен бірге өзін-өзі тану бағдарламасы. Жас ұрпақтың болашақта білімді әрі саналы азамат болып қалыптасуы берілген тәлім-тәрбиеге байланысты екендігі ақиқат. Осы ретте жас буынның санасында рухани адамгершіліктің негізін қалап келе жатқан өзін-өзі тану пәнінің үлесі өте зор. Өйткені ол балаларды жақсы мен жаманды айыруға үйретіп, олардың бойында ізгі қасиеттерді қалыптастыру арқылы оң істер жасауға жетелейді. Ендеше бүгінгі бағдарлама аясында біз Алматыдағы нөмірі 59-шы мектептің 5-ші сынып оқушыларының жақсылық, қамқорлық жайында бөліскен ойларымен таныс боламыз. Өзін-өзі тану пәні аясында мектеп оқушыларына өткен мына сабақтың тақырыбы «Жақсылық пен жаным дос». Дәріс балалардың жақсылық жасау ұғымы туралы түсініктерін қалыптастырып, оны кеңейтуге бағытталған. Жақсылық адамды дұрыс жолға қоятын, оң ұстанымға итермелейтін қасиет. Жақсылыққа жаны құмар адамның болашағы да жарқын болары сөзсіз. Сабақтың тақырыбын талқылауға көшпес бұрын мұғалім алдымен әдеттегідей оқушылардың ойын тынықтырып, жинақтауға бағытталған тыныштық сәтін өткізді. Жақсы балалар, ыңғайланып отырамыз. Көзімізді жұмып, көз алдымызға елестетейік. Күннің нұры төбемізден ақырын бойлап біздің денемізге ене бастады. Осы нұрды нұрланған қолдарымыз нұрдан тек жақсылықтар ғана жасайды. Нұр ақырын ғана бойлап аяқтарымызға бақталды. Жақсы балалар, тыныштық сәтінде нұрға бөлене білдіге, енді үй тапсырмасына кезек берейік. Үйге берілген тапсырма жақсылыққа жақсылық ертегісін оқып, сол ертегі бойынша, желісі бойынша сұрақтар дайындап келу болатын, балалар? Ал, Дамир, осы мәтін бойынша сұрағы бар екен, Дамир. Бала қандай мақсатпен сапарға шықты? Жақсы, Дамирдің сұрағына кім жауап береді, балалар? Иә, Рузан. Бала сырқаттанған анасына жалпы жемдік шөбін алып келуге сапарға шықты. Берілген мәтінде үйде өз бетінше оқып, талдау балалардың тақырып туралы түсініктерін кеңейту үшін, олардың танып білуге құштарлығын арттыру мақсатында беріледі. Сондай-ақ, көркем шығармаларды оқыту, оқушылардың сөздік қорын байытып, оның дүние танымын, ой өрісін кеңейту үшін де қажет. Бұл жолы балаларға үйден «Жақсылыққа жақсылық» атты ертегісін оқып келуге берілді. Көріп отырғанымыздай, шығарманың мазмұнын бүлдіршіндер бір-біріне сұрақ қою арқылы ашты. Ал келесі сұрақты кім қояды, балалар? Иә, Қаныш. Бала қандай оқиғаларды бастан кешті? Жақсы, балалар, кім жауап береді? Шолпан. Бала жолда келе жатқан кезде алдынан бұлақ кездеседі. Бұлаққа тіл бітіп, балақай, менің көзімді ашып жіберші, дейді. Ой, бала айтады, ой, мен сенің көзіңді ашып қайтемін, оданша жалбыз шөбін анама іздеп тауып берген жақсы ғой, дейді да, жалбыз шөбін алайын деп жатқан кезде барлығы да көзден ғайып болады. Рахмет, Шолпан, жауап өте тамаша, балалар. Бүгінгі үй тапсырмасын өте тамаша орындап келгенсіңдер. Бұл ертегіден түйетін ойымыз әрдайым жақсылық жасап жүруіміз керек екен, балалар. Әрдайым біз біреуге жақсылық етсек, ол жақсылық алдымыздан өзімізге қайтып келеді деген сөз. Ендеше, балалар, бүгінгі өтетін тақырыбымыз жақсылық пен жаным дос. Жақсы, балалар, ең алдымен біз сабақтың дәйек сөзіне мән беруіміз керек, балалар. Бүгінгі сабағымыздың дәйек сөзі: біреуге жақсылық жасасаң, ол жақсылығыңды міндет етпе. Қазір осы дәйек сөзді бәріміз хормен оқып көрейік, балалар. Біреуге жақсылық жасасаң, ол жақсылығыңды міндет етпе. Жақсы, балалар, енді осы дәйек сөздің мағынасын қалай түсінеміз, балалар? Бұл дәйек сөздің мағынасын мен былай түсінем. Біреуге жақсылық жасасаң, риясыз көңілмен жасауың керек. Жақсы, Альфия, өзінің ойымен бөлісті. Енді келесі кезекте, балалар, мен сендерге сабаққа сыйымды алып келдім, бейне жазбаға назар аударайық. Мұқият қарап, бейне жазба туралы ойымызды талқылаймыз. Өзін-өзі тану пәнінде өнегелі істерді дәріптеу мақсатындағы шығармаларға аса мән беріледі. Талданып отырған тақырыпты аша түсу үшін бүгін мұғалім оқушыларға кез келген адамға жақсылық жасаудың қаншалықты маңызды екендігін көрсететін шағын бейне көріністі ұсынып, балаларды содан түйген өз ой-пікірлерімен бөлісуді сұрады. Someday,
Жақсы балар, бейне жазбаны тамашаладық, я балар? Сендерге ұнады ма? Жақсы. Ендеше осы бейне жазба бойынша мынандай сұраққа жауап беріңдерші балар. Осы бейне жазбадан нені байқадық балар? Нені байқадық? Я Рамазан. Мен осы бейне баянда ең басында көмектескен қарапайым жұмысшы ең соңында барлық жақсылық өзіне қайтып келді. Жақсы Рамазан, өте тамаша. Тағы кім қандай ой қосады? Меруерт. Мен бұл бейне жазбада байқағаным бір жұмыскер біреуге жақсылық жасады. Сол жұмыскерге айналып-айналып өз жақсылық қайтып келді. Яғни бұл жақта менің түсінгенім, біреуге жақсылық жасасаң, өзіңе сол жақсылығың қайтып келеді. Жаңа бейне жазбада байқадық, я балалар, жақсылық қалай жасалатыны. Енді сендердің осындай жақсылық жасаған сәттерің болды ма? Қане, кімнің есімізге түсірейші балалар? Біз Едасыл екеуміз мектептен шыққанда бір әжені көрдік. О, әженің қолында ауыр сөмкесі бар екен. Әрен келе жатыр. Біз әжеге көмектесіп, үйіне апарып салдық. Біз өзіміздің жасаған жақсылығымызға өте қуандық. Енді балалар, тағы да кім? Қандай көмек жасады, қандай жақсылық жасады, Сұңқар? Әкем екеміз келе жатқанда бір күшікті көрдік. Ол жаңбырдың астында жаурып жатыр екен. Оны біз аяп кеттік те үйге әкеліп кіргізіп жаттым. Келесі күні оны иесіне қайтарып бердік. Жақсы балалар, енді сабағымызды шығармашылық жұмыспен жалғастырамыз. Алдыларыңда тапсырма жатыр. Сол тапсырманы топ бойынша барлығымыз орындайық. Шығармашылық жұмыс өзін-өзі тану сабағының ажырамас бөлігі. Мұндай тапсырмалар әрбір оқушының ой өрісін, дүние танымын кеңейтіп, талдап отырған тақырыптың мәнін терең ашуға септеседі. Ал бүгінгі сабақ барысындағы басты мақсат өсіп келе жатқан ұрпаққа риясыз жасалған жақсы істердің құндылығын түсіндіру болып табылады. Сондықтан шығармашылық жұмыс барысында оқушыларға рухани құндылықтардың негізін қалайтын адам бойындағы жақсы қасиеттерді жазып, айтып беруге тапсырылды. Жақсы балалар, шығармашылық жұмысты аяқтасақ, бірінші топтан кім жауап береді? Ерасыл? Біздің топтың шешімі бойынша жақсы адамның бойындағы қасиеттері мейірімділік, батылдық, табандылық, талаптылық, өжеттілік. Рахмет, Ерасыл. Екінші топтан Айгерім жауап бере ғой. Біздің топ ақылдаса отырып, мынандай шешімге келдік. Жақсы адамның бойында мынандай қасиеттер болу керек. Достық, әділдік, шыншылдық, ризашылық, адамгершілік. Жақсы, рахмет. Өте тамаша жауап. Үшінші топтан Құралай. Жақсы адамның бойында қасиеттеріне адамгершілік, жомарттылық, әділдік, қайырымдылық, қамқорлық жатады деп ойлаймыз. Рахмет. Төртінші топ Мади. Сыйластық тобының шешімі бойынша жақсы адамның қасиеттері достық, батылдық, сүйіспеншілік, сыйластық, кішіпейілділік деп ойлаймын. Рахмет, Мади. Жақсы балалар, шығармашылық жұмыста біз білдіге балалар, адам бойында жақсы қасиеттер өте көп, иә? Тек олар жасырын жатады. Сол қасиеттерді біз сыртқа жарыққа шығаруымыз керек екен. Ендеше балалар, сендерді болашақ Қазақстанның рухани адамгершілікке бай азаматы ретінде көремін, сендерге сенемін балалар. Сабақтың соңында балалардың жаңа күнін жақсы әсер мен көңілді күйге бөлеу үшін ән шырқалады. Бұл балалардың ашылуына ықпал етіп, шығармашылыққа тәрбиелейді. Отырғаныңыздай мына білдіршіндер не бәрі 5-ші сыныпта оқыса да, жақсылық адамды дұрыс жолға қоятын, оң ұстанымға итермелейтін қасиет екендігін жақсы біледі екен. Ендеше осындай ізгі қасиеттерді қазірден бастап бойларына сіңіріп жүрген ұрпақтың болашағы да жарқын боларына күмәніміз жоқ. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар.